Әділеттік Қазақстан, берекелік қоғам, адал азамат тұжырымдамасына біріктірілген Тоқаевтың Түркістан тезистерін толықтай орындай алғанымызда ғана мақсатымызға қол жеткіземіз. Екінші құрылтайда айтқан сол ұлттық мәселелер қазір жер жерде талқыланып жатыр. Мысалы, бүгін Абай жерінде де айтылды. Шекаралық аудандардың тағдыры көпшілікті алдынатып жүрген жақсы білесіздер. Осындай түйткілді ескерген Президент Абай облысының бұрынғы Мақаншы ауданын қайта қалпына келтіру туралы шешім қабылдағанын жария етті. Мемлекет басшысының халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасының нақты іске асу деуге де болады.